біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз. Егов деп жазамыз. Егов деген үкіметтің ресми түрде сайты. Так, мына жерге жазамыз. Егофтың бірінші тұрған сайтында осында галочка тұрады. Егов.кз. Сайт. Так, мен орысша таңдаймын. Сіздерге қалай ыңғайлы. Шамалас. Одан кейін открытый правительство деген бар. Открытый правительство басамын. Одан кейін... Открытый диалог дегенге кірем. Открытый диалогтан кейін бізде үкіметке, қай министрге айтпақшы. Сұрақ жазғанда міндетті түрде толығырақ жазыңыздар. Қысқа нұсқа жазып кетпеңіздер. Так, анамнан қалай жасай. Мысалы, жол қашан жөнделеді біздің жол, немесе қал жол қашан саласыздар, су қашан жүргізеді, ыстық су жоқ деген емес, толығырақ, қай күні жоқ, қай уақытта жоқ, кімдер жауапты, мұны толығырақ жазып кетесіздер. Так, өзімізше мына жерде мысалы шаруа болып қалды десе, мына осы жерде. Так, шатасып кетпеңіздер. Мысалы, өзің денсаулығыңыз жөнінде министр здравоохранения жазасыздар. Өз денсаулығыңызды сізге прокуратура жазбайсыздар, энергетикаға жазбайсыздар. Мысалы, ыстық су не жоқ болса, мұны мынаған жазасыздар. Ақшалай болса, мынаған жазасыздар деген сияқты. Немесе, яғни дәл тию керек. Сіз қателесіп кетсеңіз де, үкімет оны жөндеп статистика дейді. Статистика 414 жарты миллион деп. Барлығына бір жақсы жауап береді, ешқандай жауапсыз қалдырмайды, бірақ мен айтпақшы. Сонда бір букмекерлік кеңсе сайтын жауып тастаған болса, Райымқұлова рахмет министр. Жоқ, компанияны жаппаған, мысалы домен сайт жауып тастаған, ол компания Қазақстанға тіркелмеген, ол компания жауа алмайды. Ол шетелде тіркелген, тек қана Қазақстанға ашылмайтындай қылдырып тастаған. Сонда керемет, иә рахмет, екі букмекерлік кеңсені толығырақ жаздым, қалай болды, не болды, қанша мен ақшаны бермей қалды, толығырақ. Осыларға да жазуға болады, иә. Дұрыстап, қайталап өтейін, дұрыстап толығырақ жазу керексіздер, себебі енді кәдімгі фото мен болса, айтпақшы ЭЦП-ңыз болу керек, енді ЭЦП қазір бәрімізде бар деп ойлаймын. ЭЦП электрон осы болмайды, сіздің данныйыңызды көреді. Иә, айтпақшы орт неге де болады деген сияқты. Так, мен өзім сүйікті Райымқұловым бар. Так, бәрі шамалас, осылай ұқсас, содан кейін иә обращение. Так, на подайте обращение посадство было. Уважаемый, я за тыркелу грех тратить, потому что крылеп, значит, за деньги, это цепь на холу все записи. А там дарным стал или не жазган дарным курим из дерева. Соган охсат в жазган дар. Калай волды деген сияты. Актуальное обращение. Все обращения каранг из дерева. Актуальные. Калай волды деген сияты. Мысалы, көрінде адамдар толығырақ жазып жатыр, осылай, анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес, ең басып дұрыс, тіпті қате болса да ұялмаңыздар. Неше түрлі компания, министрлерге жазып жатыр осылай. Анау дұрыс емес, мынау дұрыс емес, шамалап оқыңыздар. Свободный дем, здравоохранениеге жазған, мен одобрен деген жауап береді шынында, бір жақсы, ұзаққа жібермейді, ойламаңыздар. Ой, жазса бұлар жауап бермейді деп. Жоқ, шынында жауап береді кәдімгі. Ресми түрде хат келеді онымен қоймай, біз жауап бердік сізге деп. Үкіметке соған мен қатты риза болдым. Мен де ойладым солай, жазам, жауап бермейді бұлар. Соқ қалатын бұлар, 3-4 айдан кейін келетін бұлар, жауап берілмейді. Жоқ, шынында бір екі күнде тез жауап нетеді, жауап беріледі. Жоқ, енді бір айдай күтесіз, енді шыны керек өзімді бір айдай күттім, бірақ сіз біліп отырсыз, мысалы сіз сұрағыңыз дұрыс қоймадыңыз ба, мысалы сіз энергетика қойғыңыз келді, бірақ басқа салаға қойсаңыз, сіз оны энергетика аударып жібереді, немесе сіз акиматыңызға аударып жібереді деген сияқты. Адамдар неше рет қарады деген сияқты. Мынаның бәрі иә отчетқа керек қой, қараңыз, біреулер бар ғой, неткісі келмейді қажеті, анонимді болғысы келеді деген сияқты. Архив деген бар, көрдіңіздер ғой, бәрі дұрыс архив. Біліп жүремге жазыламыз, лайк басамыз, өтініш.